Әлемді пандемия жайлағаннан бері көпшілік денсаулығын жақсартуға баса назар аудара бастады. Ағзаның вирустар мен бактерияларға төтеп бере алуын бірі туа бітті табиғи төзімділікпен байланыстырып, екпеден бас тартып жатады. Енді бірі иммунитетті тек дәрумендер және биологиялық белсенді қоспалар арқылы көтеруге болатынына сенеді. Ал ғылым не дейді? Бірге талдайық. Бірінші пікір. Иммунитет 100% ата-анадан беріледі. Иммундық жүйенің негізгі жасушасы – лимфоцит. Сонымен қатар, иммундық қорғанысқа тіндік макрофагтар, нейтрофилдер, табиғи киллер жасушалары қатысады. Иммундық жүйенің қалыптасуы балалық шақтың барлық кезеңінде жүреді. Ағзаның ауруға төзімді болу барысы сын кезеңдерге, яғни иммундық жүйенің әлсіздігіне байланысты жұқпалы аурулардың максималды қауіпті болатын кезеңдеріне бөлінеді. Бірінші кезең – өмірдің 28-ші күніне дейін. Екінші – 4-6 айға дейін. Үшінші – 2 жасқа дейін. Төртінші – 4-6 жасқа дейін. Бесінші – 12-15 жасқа дейін жалғасады. Дегенмен, сын кезеңдердің балалық шақта ғана болуы, ересектердің иммунитеті басқаша қалыптасады дегенді білдірмейді. Иммундық жүйенің жұмысы адамның жасына байланысты емес, яғни ол балаларда да ересектерде де бірдей жұмыс істейді. Иммунитет жүрек қалыптасатын және туа біткен болып екіге бөлінеді. Туа біткен балаға анадан берілетін иммунитет. Ал белгілі бір ауруға шалдыққаннан кейін қалыптасатын иммунитет жүре біткен белсенді иммунитет деп аталады. Екпе алғаннан кейін бұл иммунитет пассивті делінеді. Ата-аналардың көбі денсаулығындағы кінәрат ертең балаға беріледі деп қорқады. Алайда дәрігерлердің айтуынша, бала иммунитетінің дұрыс қалыптасуына басқа да факторлардың әсері бар. Біз тұқым қуалайтын факторды жоққа шығармаймыз. Баланың әкесі мен анасының ДНК жиынтығының нәтижесінде белгілі бір жиынтық қасиеттер балаға беріледі әрине. Бірақ нашар иммунитет ата-анадан берілді деу дұрыс болмайды. Өйткені егер бала сау болса, егер оның ағзасында барлық процестер дұрыс жүріп жатса, сәйкесінше иммундық жүйе жұмысында жаңылыс болмайды. Иммунитеттің жақсы түзілуіне экология, тамақтану, эмоционалды орта сияқты бірнеше факторлардың әсері бар. Мысалы, баланың анасы аллергиямен көп ауыратын болса, мысалы, туылған бала да аллергиямен ауырады. Егер бала ата-анасы жақсы, денсаулығы жақсы болса, ол балаға да беріледі. Көбінесе бала иммунитетті бір жасқа дейін жақсы алады. Ол баланы жаңағы емізу деп жатамыз ғой, анасы емген кезде иммунитеті жақсы қалыптасады балада. Көбінесе емген бала мен ембеген баланың иммунитетін салыстырғанда, емген баланың иммунитеті жоғары болып келеді. Иммундық жүйеде күн сайын, тіпті сағат сайын мыңдаған процестер жүреді. Нәтижесінде кейбір жасушалар зақымданады немесе ескіреді. Ал моноциттер, макрофагтар, нейтрофилдер сияқты ақылды жасушалар ескірген жасушаларды жояды. Бұл ағзада онкологиялық ауруларды дамытпау үшін жүретін процесс. Дегенмен, аутоиммундық дертке шалдыққан тәнде жасушалардың жұмысы мүлдем басқаша жүреді. Аутоиммунный процесс. Иммундық жүйе өз жасушаларына қарсы жұмыс істей бастағанда аутоиммундық процесс пайда болады. Яғни иммунитет өз жасушаларын атипті деп қабылдайды да, оларды жойып, зақымдай бастайды. Организм өзіне өзі қарсы жұмыс істейді. Бұл жағдайда иммундық жүйені басу үшін иммунды супрессивті терапия тағайындалады. Бұл қызыл жегі, Крон дерті сияқты аурулар. Олар өте көп. Бұл процестің неден пайда болатыны әлі күнге дейін белгісіз. Екінші пікір. Дәрумендер мен биологиялық белсенді қоспалар иммунитетті көтереді. Иммундық жүйенің функциялары мен оның қалыпты жұмыс істеу деңгейін түсінбегендер, дәрігердің «иммунитетіңіз төмен екен» деген бір ауыз сөзін ести сала, оны көтеруге тырысып, түрлі дәрумендер мен биологиялық белсенді қоспаларды уыстап ішуге көшеді. Биологиялық белсенді қоспалар құрамында минералдар, дәрумендер, аминоқышқылдар, май қышқылдары, пробиотиктер, табиғи тағам қоспаларынан жасалады. Кейбір қышқылдар болады, оларды адам өзі ішуге ыңғайсыз немесе басқаша бір дәм берген кезде соларды дәмдерін жақсартуға ретінде химиялық қоспалар қосылуы мүмкін. Яғни, қоспалардың құрамы аса қауіпті болмаса да, оған қоса дәріханаларда рецептсіз сатылуы, оны жөн-жосықсыз қабылдауға болады дегенді білдірмейді. Биологиялық белсенді қоспалар тек қана профилактика ретінде адам организмі темір тапшылығы
егерде темір тапшылығы болатын болса, біз адамға биология белсенді қоспаларды беретін болсақ, ол адамды емдемейді. Емдемейді неге? Бұл адамда дефицит, жеткіліксіз. Оның орын толтыру керек. Ал биология белсенді қоспалар, олар тек қана қолдап, дұрыс деңгейді, тек қана бір нормативті қолдау терапиясы ретінде көмегін тигізеді. Ал дәрілік заттар, егер де жеткіліксіз болатын болса, ол, мысалғысын, адам организмі 100 миллиграмм керек болатын болса, дәрілік заттар оған 300, не 400, немесе 3, немесе 10 есеге дейін доза беру мүмкін. Ал биология белсенді заттар тек қана 1:1, немесе 2 есе ғана береді, ол тек қана уақытша. Әрине, дәрі туралы білімі жоқ тұтынушыны алдау оңай. Дегенмен, сапалы қоспаларды таңдау ережелері қандай? Алдымен неге назар аударған жөн? Бірінші, препараттың қаптамасында GMP сапа белгісі болуы керек. Бұл өнімнің қатаң рецепт бойынша жасалғанына кепілдік. Екінші, кез келген препаратта сәйкестік сертификаты болып, ол биологиялық белсенді қоспалардың тізімінде тіркелуі керек. Үшінші, нарықта бұрыннан бері бар және өзін дәлелдеген беделді ірі өндірушілердің қоспаларын ғана сатып алыңыз. Төртінші, дәмдеуіш пен консерванттардың үлесі үлкен синтетикалық препараттарға емес, табиғи қоспаларға басымдық беріңіз. Бесінші, биологиялық белсенді қоспаларды қолдан алмаңыз. Күмәнді зерттеулер жасалған сиқырлы дәрілерді алуға да асықпаңыз. Негізінен биологиялық белсенді қоспалар кері әсері беруі екі талай, бірақ та аллергиялық реакциялар беруі мүмкін, өйткені бұларда мана табиғи тағам қоспалары болғандықтан, бұл дегеніміз өсімдік тектес және жануар тектес қоспалардан жасалғасын аллергиялық реакциялар беруі мүмкін. Ал передозировка бұл препараттармен бұл мүмкін емес, өйткені бұл дәрілік зат емес. Вы не должны применять. Сіз біреудің емдеу хаттамасын өзіңізге қолданбауыңыз керек. Сіздің жеке медициналық ерекшеліктеріңіз бар, сондықтан бәрі дәрігермен кеңескеннен кейін ғана болу керек. Барлық дәрумендер, барлық биологиялық белсенді қоспалар, бәрі дәрігер тағайындағаннан кейін ғана қабылдауға болады. Үшінші пікір. Екпе иммунитеттің жұмысын төмендетеді. Адамның туа бітті иммунитеті өмір бойына жетпейтіні анық. Ондай кезде біз арнайы ем шараларын қолданамыз. Нақтырақ айтқанда, екпе салдырамыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, соңғы 10 жылдықта 1 миллиардтан астам балаға вакцина егілген. Қазіргі уақытта иммундау жыл сайын 2-3 миллион өлімнің алдын алуға мүмкіндік береді. Десе де, әлем бойынша бір жасқа дейінгі екпені шамамен 19,7 миллион сәби алмады деген есеп бар. Ал Қазақстанда вакцинадан бас тартқандардың саны 2019 жылы 6003-ке жеткен. Бұрын вакцина болмаған кезде эпидемия 100 миллион адамның өмірін жалмады. Көптеген инфекциялар бақылауға алынды. Мысалы, шешек әлемде жоқ. Егер сіз ұлттық вакцинация күндізбесін қарасаңыз, қазір 11-12 инфекция бар. Олардың барлығы вакцинациямен бақылынады. Әрине, вакцинацияның үлкен экономикалық әсері бар. Аурудың алдын алу оны кейіннен асқынылармен және түсініксіз нәтижемен емдеуден гөрі әлде қайда тиімді және парасатты. Вакцинация иммундық жүйені әлсіретуі мүмкін деген сөз әрине аңыз. У нас еще есть память. Иммундық жүйенің есте сақтау қабілеті бар. Мәселен, шешек аурумен ауырған адамда ол инфекцияға қарсы иммунитет қалыптасады. Яғни бұл дертке екінші қайта шалдығу мүмкіндігі төмендейді. Екпе сол үшін керек бізге. Өйткені сол арқылы біз ауруға төтеп беруге көмектесетін антигендердің жиынтығын аламыз. Қорытынды жасайтын болсақ, балаға иммунитет 100% ата-анадан беріледі деу қате. Өйткені оның түзілуіне тұқым қуалаудан басқа көптеген факторлар әсер етеді. Биологиялық белсенді қоспалар мен дәрумендер иммунитет жұмысын жоғарылатпайды. Олар тек профилактикалық мақсатта қолданылады. Және вакцина иммунитетті әлсіретеді деген пікір дұрыс емес. Себебі вакцина барлық медициналық талаптарға сай жасалса, оның ешқандай кері әсері болмайды.